Семейде 11-ші сынып оқушысы қалалық инфрақұрылым мен туризмді жақсартуға көмектесетін AR веб қосымшасын әзірлепті. Инновациялық жоба ақылды қала бағдарламасы аясында жүзеге асып, шаһар инфрақұрылымының жобасын жасауға мүмкіндік береді. Жоба авторы пилоттық нұсқаны кешікпей қолданысқа енгізуді жоспарлап отыр. Өңірдегі әріптесім Рүстем Қайратұлы жалғастырады. Нұрлыхан Маратов бұл жобаны 2 айда дайындаған. AR технологиясына негізделген қосымша арқылы кез келген жұмыстың 3-ті моделін көруге болады. Яғни мобильді қосымшаны жүктеп, QR кодты сканерлеу жеткілікті. Құрылыс жоспарланған нысан белгіленген орында пайда болады. Да, сфера применения очень большая. Бұл қосымшаның қолданыс аясы кең, тек қала құрылысында ғана емес, білім саласында да пайдалануға болады. Мәселен, тарих кітаптарында қолданып, әр жылдарда болған оқиғаларды графика арқылы көрсетуге болады. Ал егер биология сабағында пайдалансақ, QR кодты сканерлеу арқылы адамның анатомиясын көрсетеді. Жоба жетекшісі Қазақстанның еңбек ері Алма Шүкежанова. Талай шәкірттің шеберлігін ұштаған ұстаз Нұрлыханды 9-шы сыныптан бері баулып келеді. 3 жылда шәкірті облыстық, республикалық және халықаралық сайыстардан жүлдемен оралды. Бұл бала өзінің өмірінде өзіне керекті жолды тапты деп ойлаймын. Егер адам өзіне керекті өмір жолын тауып алатын болса, бұл бақытты оқушы деп ойлаймын. Біздің қоғамның дамуына үкіметімізді басқа ел шетелдерге жақсылап көрсетуге өзінің үлесін қосатын азамат деп ойлаймын. Знаю Нұрлыхана Маратова с детства. Мен Нұрлыханды бала кезімнен танимын. Екеуміз кішкентайымыздан доспыз. Бір сыныпта оқимыз. Оның жұмыстары өте керемет. Жасаған жобаларына қарап, біздің де IT саласына қызығушылығымыз артады. Дарынды оқушы AR веб қосымшасын облыс тұрғындары үшін қол жетімді етуді көздейді. Осы арқылы халық қала құрылысына қатыса алады. Белгілі бір нысанның салынуына қатысты пікір қалдырып, тіпті дауыс береді. 11-ші сынып оқушысы жобасын ары қарай дамыту үшін мемлекеттен қолдау алуды жоспарлап отыр. Рүстем Қайратұлы, Медет Өмірханов, 24 KZ, Семейден.